Бүгін Бішкекте Қазақстан-Қырғызстан үкімет аралық кеңесінің 10-шы отырысы өтті. Тараптар сауда экономикалық, су энергетикалық, көлік логистикалық, өндірістік және инвестициялық салаларда екі жақты ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін талқыға салды. Басқосу қорытындысы бойынша GFC Бішкек компаниясын құру келісіміне қол қойылды. Яғни Астана халықаралық қаржы орталығы және Қырғызстанның бірнеше банкінің қатысуымен бірлескен компания құруды қарастырып отыр. Кездесу нәтижелерін қорытындылаған Қазақстан премьер министра қос ел арасында тауар айналымын арттыру мәселесіне де тоқталды. Бұл мақсатқа жету үшін өзара сауда номенклатурасын кеңейтуді ұсынып отырмыз. Жаңа 190 тауарды қосып, Қазақстан экспортын ұлғайтуға дайынбыз. Қарасу Ақтілек өткелінде өндірістік логистикалық орталықты құру бойынша жұмысты үдейтіп, Еуразиялық экономикалық одақ елдеріне тасымалданатын тауарларға электронды шот фактураларды ендіру арқылы көлеңкелі тауар айналымымен күресті күшейту қажет.